Ал осылай тұршы, кішкене ғана қалдық. Біз міне, кел қалдық. Алла, дем алшы, дем ал. Марат, тездетші ол, тездетші! Әй, басып білем, ұшайын бәнді! Жомарт, сабырсақ та, бәрі жақсы болады. Алла қаласа жетеміз. Алла қалай. Жаман, дем жетпей жатыр. Марат, сен ойымдама. Мен де бәрі жақсы. Сен жолыңа қара. Алла, сен жақсы, алла жақсы. Сен тек сөйлемес, жарай ма? Дем ала бер. Я, алла, бәрі жақсы болады, ойымдама. Дем ал. Еліміздің актерлары мен әншілері. Соларды істесін ұстың бәрі. Қайнайын да олардың бәрі. Мемлекет мұндай қатты қарқынға дайын болмады. Әй, Астана мен Алматыға аппараттар жетпей тұрғанда, біздің ашаға қайдан келер? Еліміздің байлары алып, дәлелерін бәрін сатып алып, үйлерінде қамалып отыр. Актер мен әншілер, олар сөйлеуі керек. Осы ауруға қарамай, Инстаграмда сыйлық ұтып алыңдар деп халықтың ақшасын сыпырып жатыр. Енді бәрі ондай емес қой. Баршылар арасында көмектесіңдер. Бар болса барша. Бірақ олардың көбісі Алматы мен Астанада ғой. Елімізде ауылдарымыз қаншама. Олардың бәріне қолдар жетпейді. Бәрі өзіміз қолғанымыз керек. Аға? Қарындасы қалай? Аппаратқа қойдық. Ем алуы қалыпта келді. Уайым әліптен жоқ. Қайда? Үлгірген мені жақсы болды. Ауыр барығы асып кетті. Кіруге бола ма? Жоқ, бола. Ауырхана карантинде. Сендер түгілі басқа дәрігерлерге кіруге болмайды. Анаң қалай? Денсаулығы жақсы ма? Жақсы ба. Сізге сәлем жолдаған. Рахмет. Сендер ауылға айтамын. Ол кем дегенде бізде 10 күнде жатыр. Жақсы. Аман болыңыздар. Аға, сіздер ауырмаңыздаршы. Рахмет. Сау тұрыңыз. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Осы группаға менің ең жақын достарымды қосып қойдым. Қазір елімізде болып, дүниежүзінде болып жатқан жағдайды барлығымыз білеміз. Мемлекет бәріне көмектесуге үлгермей жатыр. Сондықтан өзіміз қолдан келгенше ауылдағы ауруханаға көмектесейік. Мен жіберген шотқа ақша жинап, ең болмаса маска мен дәрі-дәрмектерін алып берейік. Қарат, не болды?
Ey aytsan şen ne boldu? Ауруханада аппаратқа қосатын баллондар бітіп қалды. Ауруларға кислород жетіспей жатыр. Бәрі шеттерінен батыр, ауыздарына кірген сайрай береді. Нақты керек кезде жоғалып кетеді. Қалай бітті? Кешегіні әкім бәрі жеткілік деді ғой. Айта береді емес пе үкімет? Марат тағы қалаға кетті. Өз машинасымен, өз ақшасына баллон әкеле жатыр. Оның анасы да ауруханада жатыр. Қанат, енді маған неге айтпадың? Мен саған ақша беретін едім ғой. Ақшаңды қойшы. Әрекет жасап қозғалмасақ akşamız bir orunda jata beret. Üç adam kaytıs boldı. Öz. Öy. Aspirin sokuştuk. Кин, анау кин. Тай болады. Оо, давай, я пока себе беру. Давай жить. Хорошо. Молодой человек, подойдите. Хочешь, я тебе помогу с большим количеством медикаментов? Где вы мне можете достать столько много лекарств? Тут сумма идет не 200, не 500, а большая сумма. Хорошо, насчет денег не переживайте. Когда и как вы мне можете предоставить столько много лекарств? Я заказываю из России. В течение 3 дней будут. Ты оплати мне половину. Оставшуюся сумму, как придет, отдашь. Сколько? 27500. А, значит, эти деньги не твои личные? Эти деньги собраны народом? Да. Мы эти деньги собрали всем аулам, чтобы помочь больным и тем, кто пострадал от этой болезни. Хорошо, Жомарт. Жди моего звонка. Скоро ты получишь все необходимые препараты. Жомарт дейм. Саған звондап жатыр. Алло. Я Жомарт. Ал. Сіз кімсіз? Амасова, танымай қалдым. Сізге? Қанша? Қандай керек? Дәулетпен сөйлесіп көріңіз. Сөйлесіп қойдыңыз ба? Біз жолдамыз. Жақсы күтіңіз онда. 2-3 сағатта боламыз. Кім ол? Ақсуаттың дәрігері. Алло, е, Ербол. Қалайсың? Кел жатырмыз, е. Аха, қасымда. Айта бер маған, ол рөлде отыр. Немене? Қалай? Жақсы. Айтам. Не оқ қалды? Мені сұрап жатыр ма? Әлде дәулет пе? Дәріні бермейін деп жатқан. Марат,
senin maman ağır halde jatır. Kalay! Ne bop kaldı? Keşe gana beti beri karadı degen jok pa? Bilmeyim. Yer bol sağan eskertip koysun dedi. Kes kelindir de jatır. Anan жағдай бір қалыпты. Оның өмірін сақтап қалуға тырысып жатырмыз. Сабыр сақта. Су бермес. Мен сендерге баламды өз ақшама сатып алып жүрдім. Барлығына қосып болған қоспағансыңдар ма? Әлде жетпей қалды ба? Сен олай деме. Біз бәріне қосып жүрміз. Сенің анаңа да қосып жүрміз. Сабыр сақта. Іші балшы. Марат. Амансыңдар ма? Дәрілерді әкелдіңдер ме? Аман біз алдық. Маған Ақсуаттан хабарласты. Білем. Оларға мен айтқан. Оларда қазір тапшылық. Мүмкіндігімізше береміз. Әке. Бартын арасы қалай. Сауып кете ме? Жомарт, білмеймін. Бәрі бір Алланың қолында. Біз қолымыздан келгенше көмектесіп жатырмыз. Аппараттардың жоқтығынан көбісі нашарлап барады. Ей, әке, білмеймін не айтып тұрған. Жандарын сақтап қалуға тырыс, аппараттарын да алып береміз. Өлтіріл жандарын сақтап қал. Тезетіндіше, сендер мұнаның ішінде не болып жатқанын білмейсіңдер ғой. Біз сендердің ойларыңша ойлап жүр екенбіз ғой. Көп оттамада біздің жұмысымызға араласпа. Қолымыздан келгенше емдеп жатырмыз. Үйге бармай осында қорып жүрміз. Отбасымызды көрмегенімізге қанша күн болғанын білесің бе сен? Бірінші ауырып қалатындардың қатарында тұрған біздер. Ойламай сөйлеп қой. Аппараттар тез уақытта табуға уәде беремін. Сен де кешір. Дұрыс ұйқы көрмегенімізге бірнеше күн болды. Күнде ауру көресің. Оңай емес. Күніміз стресспен өтіп жатыр. Түсінем. Жақсы. Өздеріңе берік болыңдар. Мен Маратты алып кетейін. Е-е. Ақжардан. Жомарт. Менің атым Жомарт. Кислородный концентрат. Қайтып қалды? Қалай бітіп қалды? Біз келіскен едік қой. Қалай бітіп қалды? Алло. Алло. Оның бесінші нөмір жоқ деп жатыр. Жағдайымыз нашар. Қал жағдайыңыз ғой. Өзіңізді қалай сезінесіз?
Атаман ақсақал бар ғой. Иә. Өзінің оң қойын сойып, ет насып бәйбішесі екеу ауруханада жатқан кісілерге апарып кетті. Өзіне тұралып бер бол деген жігіт 100 литр қымызын ауруханаға теген апарып берді. Ондай адамдар көп. Көп ондайлар иә. Рас, рас. Е, көп ондай. Халық қолдап кетті өзі. Ей, не? Қайда кетіп қалдың? Ренжіп қалдың ба не? Жоқ. Көңілім болды. Жай ішін таза жүріп кеттім. Бәрі дұрыс. Ассалаумалейкум. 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 Ассалаумалейкум, бәреке. Жолашыңыз, келіңіз. Отырыңыз. Жолашыңыз. Жомарт, айтай деген. Сендер больницаға аппарат алып жатыр екенсіңдер ғой. Иә, иә, иә. Мен бір танысым Қытайдан Қазақстанға сондай аппараттарды заказбен әкеліп жүреді. Қас. Жақсы болды ғой. Мен жазбыш. Қас. Есімі Қайрат. Хабар болсын. Рахмет аға. Арай. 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 Бар, ұйықтап. Жоқ ағам, мен ұйықтамаймын. Жаңа ғана кофе ішіп алдым. Бар, бар. Дұрыстап ұйқың қанды. Мен қарайтын. Дәулет аға, аппараттар келген соң бәрі өзгереді ғой. Жағдайым жақсарды ғой. Солай деп ниеттенейік. Бәрін бір Алла біледі. Ең бастысы аппараттарды тапсырыс бердік. Жомарттың айтуынша 10 күннің ішінде келіп қалу керек. Рахмет дедім. Барады, мен барамын. Дәулет аға, не болып қалды, неге тез шығып кеттіңіз? Дәулет аға, бәрі жақсы ма? Ары, жай, жай. Темекі шегейін деп. Жақсы, бір нәрсе болып қалса айтасыз, мен іште боламын. Жақсы, бар бар. Рахмет. Қалайсың, бәке? Жақсы арым, өзім. Жаман емес. Сүрін бұзып тұр. Не істерім бәне? Істеу. Ешін істей алмайсың. Маған аппараттар қажет. Аурулар күннен күнге көбейіп келеді. Ал біз оларды аппаратқа қоса алмаймыз. Олар қиналып жатыр. Ауа жетпейді. Аппараттар бізде үшеу ғана. Сен түсінесің бе? Адамдар больницаға емделем деп келеді. Палатаға кіргенде олар маған аянышты көзбен қарағанда, туыстары келіп, жағдайын сұрағанда, маған өтірік айтқаннан басқа ештеңе қалмайды. Қалай аппарат жоқ? Жомарт айтып еді ғой, үлкен партияға тапсырыс бердім деп. Тапсырыс бергеніне 10 күннен асты. Келетін уақыты да болды ғой. Әлі келмеген бе? Жомарттан хабар жоқ. Бірнеше рет хабарласып едім, өшірулі болып жатыр. Ана Қытайдағы адамы да алдап кеткен сияқты. Жалпы сен Жомартқа сенесің бе? Заман мынау. Ондай ақшаны екінің бірі қолға ұстай алмайды. Дәулет аға, 7-ші палатаға тезірек аурудың халі нашарлап кетті. Жақсы. Жүрін тезірек. Thank you.
Жомарт! Хабар телеарнасына Бақыт Қилыбаев ағамыз және Ерлан Бекхожинда сұрағыға көп алғыс. Жас мамандарға, жас режиссерларға осындай мүмкіндік бергендеріңізге, шеберіңізді, өзіміздің деңгейімізді ары қарай дамытуға үлес қосып жатырсыздар. Қазіргі қиын жағдай, яғни пандемия туралы өте өзекті мәселе. Ең бастысы бұл жерде халықтың өз күшіне сеніп, көптеген адамдардың өмірін алып қалуы жайы. Өзінің қарындасы ауырды, досының анасы ауырды. Соған қатысты бұл халықтан көмек сұрауға мәжбүр болып, сондай қадамды, сондай міндетті, жауапкершілікті өзіне алған адам. Аурулардың арасында жүрген ол кісінің сол менің кейіпкерімнің жан дүниесін басынан өткенін мен сол кісінің орнына өзімді қойып жүрегіме салдым. Өзінің де анасы сол ауылдың ауруханасында жатқан болғандықтан ол да барынша өз көмегін қолынан келгенін аямай бірге атсалысқан жігіттердің бірі болды. Ребят, как настроение? Все выспались? Да, отлично себя чувствуем, молодцы. Хлопушка, сценарий просила. Для журнала год был сложный, ну и, наверное, для всех нас. Не повторяйте наших ошибок. Жүрегіміздегі үмітіміздің оты әлі өшпеді. Они ведь изначально заточены только на зарабатывание денег. В них ведь ни грамма души, ни грамма самого автора. И, быть может, вы управляете временем. Пробуждать сердца и души большего количества людей и объединять всех тех, кто неравнодушен к прекрасному.